Ершат. Так, так. Ершат. Подписчиктер ма? Тағы келіп тұр ма? Келе беретін болды ғой. Әу, мен ғой. Айшуақ, сен ба? Шықшы далаға. Шықшы далаға. Не зат, не істеп тұрғансың? Чо, шықсай? Чо, за. Көресің, шықшы, или секіре сал. Баспалдақтың түсіруге жылан жоқ, астыма су жепші. Бір ішесіңдер ғой, бір балдар, кішік жас бала да, жас бала, жас бала. Мә, соғасың ба? А, все, нормально. Так, мына суды алып тастайық. Чо там, не зат мынау, не салып тастағансың? Ал, сені таныстырайын. Менің очередной кезекті лабораториямнан жасалған тірлік. Ой, ойбу, ойбу емес, басталды емес. Бұл деген ең удачный шыққан лаборатория. Документтер қара, ноутбук. Короче, голем лабораториясы ғой, мына жақтан деген. Смело, кез келген енді демей қояйын, енді кейбір өзімнің белгіленген блоктарға істесең голем жасалынатын. Голем лаборатория. Иә. Кез келген блоктарға ма? Кез келген болғанда саған көрсетейін ба? Кейбіреулеріне ма тек? Ну, әлі дұрыстап бітірмедім, мысалы, мынаны қара. Давай, мен тексеріп көрейін. А, давай, көрсет ал, көрсет. Уah. Тоқта, күте тұр. Голем деп іздейтін бе еді? Поисктан. Не А, міне. Міне, міне, мынандай зат қоясың, мындай обычный теква емес. Так, қайсы қойып, мен қойып көрейін. Давай, қойып көр ал. Мә. Бес ана тыква. Оңай ма, эка, выживание өтсек. Ой, братишка. Сен оны ұрсаң, ол сені ұрады да, конечно. Ұрсай ал, духа хватит. Ба, достар. Айтпақшы, хей, бәрің сәлеметсіздер, мен бірге мен Дәурен, достар, қалайсыңдар? Мынаны қараң, Айшуақтың бүгінгі істеген сәтті, ең алғашқы сәтті өткен лабораториясы. Ба, дерзкий ғой. Бәріңе сәлем айтпақшы, достар. Айтпақшы, онда тастан көрейінші, тас қамалдай болған. Голем істеп көрмеймін ба? А, так, тастан Давай, давай, давай. Мен мынандай шықпайды екен. Тоқта, онда обычный тастан көрейік, мынау булыжник қой. Обычный тастан көрейінші. Болмай, ваня. Эй, сен тыквасын ауыстырып жібердің ғой. Ай, жо. В смысле? Так, тоқта, тоқта. Доптан істеп көр. Ағаштан істелмесе, доптан көр. Мен кварцтан, железодан. Мынаны қара, ей. Ол фигня. Мынаны қара сен. Білімді голем бар. Иә. Я, көзі қисайып кетті, Нұрландікіндей. Нұрлан көзі қисық па не? Големінің, да? А, все, все, все. Түсінбей алдым ба? Опа, мә, а, тағы қандай, мысалы, тағы қандай мұндай големдер істеп көрейік. Изумрудтан істеуге бола ма? Болады, болады. Бай, бай алмаймыз ғой. Так, қазір көремін. Йо! Мынаны қара сен, губкадан. Ана спанч қой, сен мочалка, ей. Мына қасыңа су құйсаң, су тартып кете ма? Тартып кете ма? Прикинь. Е, достар, потолок мынау. Қазір губка қайда? Ершат, мә, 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 губка ма? Ауылды су басқан кезде мынандай големдер шығаруға болады ғой. Қиналмай ақ. Сол өздері ақ сорып тастайды ғой. Так, тоқта. Айтқаным. Так, тоқта, бүйтіп мында істеп көрейінші. Біздің бассейнге уже сорып тастады бірақ. Сен сияқты ма? Ойбай. Жоқ қылып тастады оны, судың бәрін. Мына қара, кварцевый голем. Чо там? Стеклодан істеуге бола ма? Ба, достар, мына кварцевыйды. Айтпақшы. Стеклодан бола ма? Болады, походу, ше. Стеклоны қостым мен вроде. На, бұрсаң сынып қалмай ма? Мынаны қара, ей, мынаны қара, мынаны қара. Розовый стекло. Ана, сындырып тастайсың, стекло түседі. Братишка. Сен сынып қалады, мынаны қара. Тоқта, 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 айтпақшы. Рудадан көрейінші, рудадан. Міне, мынаны қара, шерстен де болады. Шерстен? Базар жоқ, мынау киімі киінген голем ғой. Киімі бар, жағдай бар големдер ғой. Мысалы, ба, ана потолок. Адам болады деп ойлайсың ба, болмайды деп ойлайсың ба? Болатын шығар. Наданшы. Ба, сәтті шықты енді лаборатория. Мә, қорықтым. Молодец. Ба, мынаны көрмедік қой біз. Қайсына? Ойбай, ана. Шыға ма екен? Я! Ана жар жетсең қалай болады екен мына големді? Көреміз, а? Көрейікші, өзім көремін, өзім көремін. Дай көр. Атылып кетпесін. Достар, білгенде атылып кетті мынау деген. Мен мынау түн қылып қойыңызшы, мына голем жарық беріп жүре ма сонда? Атылмайды деп ба, мына голем жарық беріп жүреді, мынаны қара. Базар жоқ, базар жоқ. Мықты, мықты. Андай бетоннан істеліне ма? Бетоннан да істелінеді оны. Базар жоқ. Тағы жаттан істелінеді, көрейік, достар. Так, тағы қандай блоктар? Мүмкін мынандай песоктан істеліне ме екен? Песоктан, песок. А, песок деген құлап кетеді екен ғой. Песчаниктен істелінеді вроде. Е, мынаны қара, досың. Енді Құмнан. Голем ауыл болды ғой анау. Құмнан, достар, мынаны қараң. Бұрында Е, жалпы тоқта, бұндай тоқта. големдерді көрдік қой біз. Иә, білем. Бірақ ол басқа мод еді ғой, анау лабораториядан шыққан. Мына стенадан көрейінші. Мә, стенадан да істелінеді. Жек. Өлтіріп көрейікші мыналарды айтпақшы. Давай, пистолет па, бірдеңе алайыншы. Так, бұлар кәдімгі голем сияқты, Мұрат по идее, ше, Әбден қыпса. затын алайын. Мынаны қара. Бірақ па? Е, Шөп түседі. Шерсть тез, железныйға қарағанда мынаның бәрі тез өледі екен, чем железный. Стекло вообще тез өледі. Ағаш ше. Бәрі тез өледі. Ағаштан Только дубтар түседі мынандай. Жоқ, только железный ғана мықты ау деймін. Е, тоқта, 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 тоқта. Тоқта, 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 тоқта. Железо екі оқтан өліп қалды ғой. Вообще өлмейтін голем көрсетейін ба? А, өлуі де мүмкін, бірақ. Еба, істеуге болады ондай. Істенбейді екен, ә? Онда Тоқта, тоқта. Мүмкін, бұлардың өздері шықса, яйцолары да бар шығар. Так. Бедрок. Обсидианнан істелінеді. Тоқта, тоқта, бедрок дейді. Еба, бедрок, бедрок голем дейді. Бар ма не? Мынаны қара. Тоқта, тоқта. Бар болып тұр. Е! Мынаны қарасаң, оқ батпайды ғой. Өлмейді, достар, мынаны қараң. Е, мынау. Ей! Мынау ауылда деген зомбидан 100%. Тоқта, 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 тоқта. Тоқта, е, кете, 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 кете. А, менің идеям. Так, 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 так. Зомбиларды аламыз. Е, қайтар, е. Қайтардым. Сложность нормально қойыңыз. Е, изумруд айдалаға кетіп қалыпты жалғыз. Ұра алмайды, мынаны қара, ұра алмайды. Достар, мынау, еще мына големдер зомбилармен төбелеседі екен, мынаны қараң. Е, болды, мына голем біздің охрана бүгіннен бастап, чё там? Ауылды Болды. Смол қорғайды ғой. Ютуб хаустың охрана сал. Салам алейкум, чё там дейді ғой Иә. зомбилар келсе. Базар жоқ. Мықты, мықты. Тоқта, зомбидің әлі талай түрі бар ғой бізде. Мүмкін андай пистолет, зомби полицейский қойып көрейінші. Дым істей алмайды ғой, дым. Мылтықтары бар, достар, мына зомбилардың. Тоқта, қандай блоктардан істелінеді? Атып атып қара. Айырып тастады ғой. Стена қылайын ба? Стена голем қылайын ба? Стенасын бани дейін. Е, стена шықпайды ау. Шықпайды екен. Так, қандай верстак. Верстактан істеп көрейінші, достар. Верстактан істеліне ме екен, дәл қазір комментарий жазың. Еба! Надо скрафтить етуге бола ма? Еба! Потолок, достар, мынадан бірдеңе істеуге болады мына големмен. Скрафт етуге болады, прикинь. Тоқта, тоқта, тоқта. Надо істеп көрейінші мен. Еба! Надо бола ма? Жанып кетті, мынаны қара. Тоқта, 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 тоқта. Бір идея бар, бірақ істеліне ма бұл? Курочканы Жоқ, қойып бере істелінбейді аламын. екен. Мә, қор. Мынаны қара. Так. Е, адский шығып қоятын шығар. Ебана. Адский емес, магма ғой бұл. Пофиг қой. Айтпақшы, адский істеп көрші. Мен Адский песок көрейін. душтан көрмесем қазір, достар. Песок душтан. Шықпайды екен Еба, адскийдан. Дерзко. Песоктан да шықпайды. Еба, потолок қой, мына потолок. Тағы не бар? Жоқ, мына бәрінен ұнаған маған. Бедрок кән бедроктарымыз біздің. Болды, все, ауыл Бедрок қорғайсыңдар сендер. Достар, ойлаңызшы, бедрокты өзіміз өлтіре алмаймыз. Мынадан қарай. Мысалы, қайда? Мә, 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 Ершат, Ершат, мынаны қара. Только нормально ғана ала аласың. Тоқта, тоқта, жоқ, камень душты білемін ғой. Лава түсірсек қалай болады мынаны? Жанама. Жанбайды, Дым болмайды. жанбайды. Қатайып қалған бәле, о, қатайып. Кактустан өлетін еді ғой. Кактустан өле ма? Оқтан өлмеген, кактустан өлмеген. Жанбайды да ғой, достар. Стена ғой, мынау, стена. Базар жоқ қой, базар жоқ. Не істеуге болады тағы? Қандай блокты Редстоуннан істеуге істеуге болады? бола ма? Білмеймін. Көр, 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 көрші. Ебана! Қасына динамит қойсақшы. Атылып кетпесін, атыла алмайды. Чё, дым болмайды ау? Ондай Давай, вроде активируй. қоспаған сияқтымын мен. Е, активируй. Екі оқ қой. Құны екі оқ қой. Құны екі оқ, достар. Так, значит, е, Ершат. Шөптен істеуге бола ма? Шөптен. Так. Бұл азап жоқ. Мынаны Жоқ, құны, құны. Так, Ершат, мынаны ше онда? Бір бәле қылып бар ғой, бір бәле жалдатамыз ба? Мынаны апарып тастау керек басқа жаққа қарай, бір лаборатория жаққа. Ит қоса тұрған болмайды мынау. Кеттік, су атайық мына. Магма големге су атсаңшы. Қыпсы кетеді. Мә. Достар, мынау шар ішінде су бар. Мә саған не? Мә, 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 мә. Мә. Қаяқта еді ол? Опа. Мә, еще. Мә. Ойбай, дымовой лақтырып қойдың. Тупой. Бетіме лақтыршы мен судан. Кән су қайсысы? Үрленіп тұрған шар ма? Мынандай шар ма әлде? Не, мынандай. Ана, әшейін екен. А, кеме. Су мынау? Лава, ну лава ма не? Лава да ма? Жаңа бердім ғой мен саған. Все, болды. Бетіме лақтыршы. Мә. Уах, уах, уах. Лақтыршы маған. Қора бол. Так, пошел. Так, бүйтуге болады. Заттан істеуге болады. Аспанға лақтырғанда бетіңе былш етіп түседі. Қой, ондай да бар ма? Я, достар, мынаны қараң. Ұшып кетіп. Так, тағы қандай големдер істеуге болады? Так. Так. Айтпақшы, тоқташы, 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 менде бір тексергім кетті. Мынандай болмайды вроде ше, негізі бар ғой. Хопа, хопа, хоп. Тыквадан голем болмайды екен. Мынандайдан бола ма екен? Гравий, гравий. Изерит дейді. А, түсіп кетеді гравий. Тас бар. Кирпич бар. Лазуриттан ше, лазурит, лазурит. Портал. Лазуриттан да істеп көре. Істеп көрдім. Мә, полицейский голем болып шықты, одан қара. Базар жоқ. Так, давайте мынандай быт шығып кеткен булыжниктан көрейік. Шықпайды екен. Так, незериттан көрейік. Незериттен істеп қойдық қой бағана, шықпайды. А, істедің ба? Кирпичтан ше, кирпичтан. Кирпичтан да шықпайды. А, бұндан, бұны білмеймін, андай кирпичтан шықпайды обычный. Мынаны көрейінші, мына дубтан. Так. Мынадан шығады, мынаны қара, березовый. Қаны бір удар ма? Қаны екі оқ. Екі оқ, аха. Так. Басқа неме істеуге болады? Қардан, қардан, қардан. Шықса бар ғой, шықса. В смысле? Че за? Чего? Братишка, ары кетсе. Қайтадан көрмеші. Аққала шығарады ма? Обычный, обычный снеговик, обычный. Аққала бар ғой Майнкрафтта, Понял, понял, білем. Білсең сол, не дейсің енді? Ершат, мына бүйтейік. Короче, эскаваторына бір шақырайық лабораторияны басқа жаққа апарайық, мынаны деген болмайды, мына есік қоюға. Маяктан істеуге бола ма екен? Болады ау деймін, болады, болу керек. Болмайды. Болмай ма не? Айтпашы, порталдан, порталдан. Бұдан болмайды ау. Өйткені полный бір блок емес қой. Айтпашы, баянға көрсіп дейміз, жыртылып. Обсидианнан болады да? Обсидианнан болады, ана жүр ғой. Тоқта, тоқта, огнемет қайда? Өрттеп көрейікші обсидианнан. Өртенбейді ау. Мә, қанша ратта өледі екен достар? 2 секундтан ғой. Тоқта, онда мылтықпен атып көрейік. Мылтықпен ұзақ шығар. Черт екен ғой, черт. Сен сияқты да енді қайтесің. Мына өртенбейді, мына бәле достар, мына бәле өлмейді да, өртенбейді да. Ол бәлені ше? Өлтіре алмаймыз. Зат қылу керек оны. Каменді салып алу керек. Сонымен ғана өлтіресің. Болыпты достар. Короче, сіздермен болған мен Дейлин достар. Тоқта, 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 Ершат, Ершат, Ершат. Соңғы минутына не істеген келіп тұрғанын білесің ба? Магманы өлтірсең екіге бөлінеді. Мә, достар, мынаны кішкентай болып. Магман балалар ғой да. Жарайды, Ершат. Соңғы минутта не істеген келіп тұр? Мынаны қара. Істеген келіп тұр. Қой. Қой, достар, короче, сіздермен болған мен Дейлин және де Айшуақ достар, короче, Сау болыңдар. Давайте.